Төретам кентіндегі Белдібаевтар жанұясы жарасымын тапқан әулет ретінде Қармақшы жұртына белгілі. Олар биыл мерейлі отбасы ұлттық байқауының аудандық кезеңінен топ жарып облыстық кезеңге өтті. Тілшіміз Қозыкөрпеш Жасара ауылында өсіп өнген өнегелі отбасында болып қайтты. Қадым заманнан бері берекелі өмірдің бастауы бірлікте екені белгілі. Ол атадан балаға берілген тәлім-тәрбиеге байланысты. Төретам кентіндегі Бердібаевтар жанұясы ынтымағы жарасқан, өсіп-өнген әулет ретінде төңірекке түгел таныс. Осы шаңырақтың иесі де киесі де Мұса ақсақал мен Шәмшат анамыз. Отағасы Мұса Бердібаев Байқоңыр ғарыш кешенінің дамуына ерекше үлес қосқан. Ұзақ жыл сондағы теміржол саласында қызмет атқарып зейнетке шыққан. Кейін Төретам мен Ақай ауылындағы мешітте ұстаздық етті. 80 жастың белесін бағындырып, кеудесі ақыл кенге толы қария кейінгі ұрпаққа үнемі ұлағатты өсиет айтып отырады. Адамның бақыты көп сөз білетін айтуға болады ғой, бірақ негізі жалпы бала тәрбиесін ең бірінші алға қойған адамның біреуімін. Балдардың барлығы әкесінің кім болғанын, қандай болғанын бәрі де біледі, көрді, көріп өсті. Семьяда семьясыменен өте тату тәтті өмір сүру керек. Жеті баланың үлкенін мен өзім орныма дайындап қойып отырмын осы отырғанда. Шаңырақтың отанасы Шәмшат Бердібаева да теміржол саласының ардагері. Мұса ақсақалмен осыдан тура 60 жыл бұрын бас қосып 6 баланы дүниеге әкелді. Бүгінде ұл қыздан тараған немере шөберенің рахатын көріп мәуелі баққа айналған. Абзана осынау бақытты өмірдің бастауында үлкендерден алған батамыз тұр дейді. Қазақтың бір жақсы сөзі бар ғой. Қосағыңмен қосағар деген сөзді үлкендерден көп алып едім. Сол сияқты енді 60 жыл өмір сүріп осы кісіменен отырғасын, е, Алланың берген шығар, Алланың көзі түзу болсын дейміз. 22 немере бар. 19 шөберелі болдым осы жақында, осы екі күтті әкеліп отыр осы тұрғанда құшақтап. Соларың әйтеуір әрқайсына ата әже деп келеді. Е, осы үйі, ұясы келетін Алла тағала бергеніне шүкір деп, Аллаға күнде шүкіршілігімізді айтып отқан. Біреуіміз құрметті ата, біреуіміз құрметті ана болып отырмыз сұраған. Қос бәйтеректен тараған ұрпақ қазір сансалада еңбек етеді. Бұл әулеттен ұстазды да, дәрігер де табылады. Барлығы да ауданда абыройлы еңбек етіп, мәртебелі маман атанған. Әке шешеміз енді еңбекке адал болыңдар деп тәрбиеледі бізді. Қазіргі шақта енді өзімнің сол әке шешемнен алған тәрбием, өзімде міне 3 қыз тәрбиелеп, 2 қызымды ұзаттым. Өзімде сол жақсы тәрбиелеп, қазір немерелерімді тәрбиелеп отырмын. Әке көрген оқ жанар, ана көрген тон пішер дейді. Сол енді әкеміз кішкентай бала күнімізден жақсы тәлім тәрбие берді. Қарапайым отбасынан шықтық, енді жұмысшы отбасынан. Сол алған тәрбиеміздің әкеміз қатал болды деп отырған менен, бірақ ол ақылы бар, сол балдарым жақсы тәрбие алсын деген ойменен барлық жақсылықтарды үйретті. Керегесі кеңіп тамырын тереңге тартқан отбасының қасиетті қара шаңырағы осы. Әулеттегі кез келген іс абыз ақсақалдың батасынсыз басталмайды. Өйткені баталы сөз балаға азық. Төрт тілегің сай болсын, көңілің өсіп жай болсын. Құнарымдарын құлындап, ұлың тұқынып, ұяға қыздарым ұшып, қияға келіндерің бейбі атанып, ұлдарың болсын бияға. Алла. Қозыкөрпеш Асыраулы, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.